Британдық Independent басылымы сенсациялық хабар таратты. Егер АқШ сенаты осыдан 13 жыл бұрын 11 қыркүйектегі шабуылға қатысы бар күдіктілерді жауап қалған орталық барлау басқармасының тергеу әрекеттеріндегі құйтырқы істерін әшкерелеген жағдайда америкалық дипломатиялық өкілдіктермен елден тыс қарамақтардағы әскери гарнизондарға қарсылық көрсетуге әзірлену туралы бұйрық берілді деп жазады Дэвид Асборн. 6000 бетке қатталған құпия істердің қысқаша жиынтығы спектес 480 беттен тұратын бұл есеп республикашылдардың қарсылығының күшейгеніне қарамастан жариялануы тиіс. Бұл құжатта құпия түрмелерде Аль-Каидамен байланысы бар деген сезікпен қамауға алынған күдіктілерді қинап жауап алудың әдіс тәсілдері баяндалады деп күтілуде. Тұтқындарды ұйықтатпау, тарқапасқа қамап қинау, суға батырып тұншықтыру секілді қолданыстағы ел заңына қарама-қайшы қинау әдістері түгелдей жария болады деп жазады CBS News ақпарат көзіне сілтеме жасаған журналист. Асборн бұл тәсілдердің қорлық түрлеріне жатқызылатынына сенімді. Сонымен қатар есепке орталық барлау басқармасы кіші Джордж Буштың билігін шатыстырып өз мақсатына пайдаланғаны да айтылуы мүмкін. Дегенмен бұл жорамалды сол кезде билік басында болған жоғары лауазымды шенеуніктер қазірдің өзінде теріске шығара бастады. Олардың ішінде Буштың өзі де бар көрінеді. Сирек кездесетін құсты бомбамен шатыстырып алған ауған полициясы әбден әлекке түсті. Тәліптердің әуеден жасауы мүмкін шабуылдарын үрейлене күткен қауіпсіздік қызметінің адамдары әлемде сирек кездесетін құсты атып түсіріпті деп жазады Таймс. Солтүстіктегі Фарьяб провинциясының полициясы жергілікті ақпарат құралдарына атып түсірілген әлдебір үлкен құс жарылып кеткеннен кейін одан электр сымдары табылғанын хабарлады. Анықтай келгенде бұл сымдардың жанкештінің ажал белдігі екендігі анықталыпты. Бұл жаңалық халықаралық қауымдастықты елең еткізбе қоймады. Олардың ішінде орнитологтар атып түсірілген құстың бүгінде жоғалып кетудің азақ алдында тұрған шығыс джегі екендігін мәлімдеп күйінішін білдірді деп жазады Том Коглан. Өлген құстың сирағына салынған таңба белгілі болғасын Кабул қаласындағы сарапшы Кейт Кларк бұл құстың Өзбекстанда өсірілетінін мәлімдеді. Германияның христиандық социалдық одағы мигранттарды үй ішінде де немісше сөйлеуге мәжбүрлеу туралы бастама көтерді деп жазады неміс таблойды Билд. Одақтың келер аптада өткізілер партиялық съезінің күн тәртібінде осы мәселе қаралады. Дегенмен христиандық одақтың баршаға ортақ неміс тілі туралы бастамасы көпшіліктің түсінбеушілігін туғызды. Тіпті бұл істі керек етушілер Германияда да жетіліп артылады. Христиандық демократиялық одақтың бас хатшысы Петер Таубер Твиттер әлеуметтік желісінде үйімде қай тілде сөйлесем де өзім білемін. Тіпті латын әлде немістің диалект тілі саналатын клинген тілінде сөйлесем де бұл үшін саясатшылар бастарын ауыртпауы тиіс деп мәлімдеді. Қырғи қабақ соғыс кезіндегі ең мықты сүңгуір қайығы туралы National Interest жазады. Басылым келтірген тізімде суасты қайықтары мен кемелердің көзін жоюға қауқарлы субмариналар бағаланады. Автор сүңгуір кемелерді бағасы мен сенімділігіне және тиімділігіне қарай іріктепті. Қырғи қабақ соғыс кезінде Америка мен Британ суасты флотының мақтанышын айналған көлемі үлкен әрі дыбыссыз пермит санатындағы сүңгуір кемесі бұл тізімде көш бастап тұр. Заман талабына сай жетілдірілген бұл кеме осы дейін пайдаланылған, бірақ ескіріп қалған Скипджек кемесін алмастырды. Пермиттің басты жетістігі ретінде оның гидроакустикалық станциясын, тұңғиыққа барынша сүңгуге мүмкіндік беретін сүйір корпусын, қала берді дыбыс шығармайтын қасиетін айтуға болады. Бұдан кейін екінші орында тұрған британдық Swift Shore классындағы кемелер Черчилль сүңгуір қайығының негізінде жасалған болатын. Атом сүңгуір қайығы кез келген флотқа бұйыра бермейтін бақыт. Дегенмен мұндай суасты кемелері стратегиялық маңызды мәселелерді шешуге қауқарлы болып келеді. Немістің 209 типте сүңгуір қайықтары сонау 1971 жылдары жасала бастады. Кейін бұл кемелер аузын айға білеген біраз флотқа қатерлі қарсыласқа айналды. Тіпті бұл кемелер әлі күнге дейін қолданылып келе жатқанын айта кету керек. Ал 949 жобасы аясындағы қанатты зымырандармен жабдықталған сүңгуір қайықтары Кеңес одағының мақтанышы болды. Бұл кеме жылдамдығы мен қару-жарағының жойқындығы жөнінен Лос-Анджелес типті суасты кемесінде жолда қалдырды. Абырой болғанда кез келген сәтте соғыс ашуға дайын тұрған бұл кемелерді ұрыс жағдайында сынап көрудің сәті түсе қойған жоқ деп жазады мақала авторы.